Бұл. Мына айналайын диқандар, елдің бәрі осы егін егіп, химикатқа жүгіреміз деймін. Селитра бар ма, не бар ма, амофос бар ма, соған жүгіргенше, мына өзіміздің Қазақстанда өндіріп жатқан осы таза өнімге алсаларыңыз болады. Мен өзім лично эксперимент қылдым. Биыл картошка егіп, 25 күн бұрын пісіп отыр. Мынау жетке неден алғанмын, істеттім өзім есігімнің алдында. Мынадан алып істеткенмін. Мынаны өзіміз істеттік, диқандар эксперимент қылды. Капустаға дейін болады. Бәріне болады. Мына алмаға дейін шашылған, бәріне шашылып кетіп жатыр. Химикаттың орнына тез жүреді екен. Пайдасын көріп отырмын ғой осының. Өте жақсы нәрсе екен. Алын қалайық, осынан алайық. Ассалаумағалейкум ағайындар. Білмеймін, осылай дәу-дәу болып кетті құлпынай. Бірақ биягумсқа піскен. Екеу, үшеуін алсаңыз. Бисмиллахи-рахмани-рахим. Құдай қаласа 15 май 23 жыл 7 май күні Гумин KZ сепкенбіз. Қараңыздар нәтижені. Канистрден биік болып тұр. Нәтижесі жақсы екен. Бисмиллахи-рахмани-рахим. 7 май 23 жыл. Гумин KZ шашып жатырмыз. Витамин листовой. Құдай қаласа көреміз нәтижесін.